Әл-Фарабидің 1150 жылдығына орай, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің география және табиғатты пайдалану факультетінің картография және геоинформатика кафедрасының профессорлары мен оқытушылары қайырымды қоғам іс-шарасына байланысты кафедра студенттеріне ғұлама ғалым Әл-Фараби туралы кітап сыйлады. Кафедраға сіздерді құрметті ретінде шақыртқан себебіміз биыл баспадан жарыққа атақты ғалым зерттеуші Машановтың Әл-Фараби ғылымына іліміне байланысты кітап жазып шығарған. Ол кісі бірінші рет жол асты Әл-Фарабиге. Сирияға барып өзінің жатқан жерін анықтап осы кісі бірінші айтқан. Вот біз ол кісіге өте ризамыз. Осы кітапқа байланысты ары қарай сөзімді Төкен өздеріңіз білесіз, Төкен Кішкентайшқа береміз. Саламатсыңдар, құрметті студенттер, ұстаздар. Бүгін мына кафедрада болып отырған іс-шараның негізгі мақсаты мына ұлы Әл-Фараби бабамыздың дүниеге келгеніне 150 жылына байланысты мына қайырымдылық қорлар кездесуі өткізіп жатыр. Машанов, Әл-Машани аталарының сол Әл-Фарабиді ең бірінші болып елімізде, Қазақстанда бірінші болып дүниежүзілік белгілі ғалым Аристотель, нөмір екінші Аристотельдер дәлелденгеніне қарамастан бірінші қазақ екенін дәлелдеп Қазақстанға әкелген кісі. Бүгін мен сендерге осыны ұсынып сыйлыққа беріп отыр. Оны қабылдаңдар. Подходите. Несите свет. Алтын жазуымен алған ішіндегі сөздердің бәрі алтында оқып шығады. Берейді. Жалпы осылай деп жатқандарыңызға рахмет. Әл-Фарабидің бұл еңбектерін ары қарай біз оқып, өзімізге өнеге ретінде, үлгі ретінде оқып, ары қарай еңбектерін Әл-Фараби айтып кеткендей, ары қарай еңбектерін жалғастыруға уәде береміз. Әсіресе өздерің жүрген ортада насихаттар беріңдер. Иә, насихаттар жүруге тырысамыз. Рахмет сізге.